Біз жарнамадан оралдық, құрметті көрермен. Ортада Нұржан және Дария. Екеуінің арасында бір мәселе туындап тұр. Нұржан, түсініксіздік танытуда, оны біз әлі түсінгенде жоқпыз. Нұржан, қалай түсінеміз енді? Ол қалжың болды ма? Реніштетінде не жағдай болды соншама? Бұлай кегенде, шына кегенде бұл күсімен қабырласарластырып, көбінесе жазам бұл күсі, көбінесе жауап жазбайтты. 26-сына, по-моему, 26-сына ма? Мен үй жағым өз тупик жақта тұрады. Сөй кет баратқанында бір күсі кеп тоқтат маған. Сөй салам, салам деп бейт. Мен тартып атырда, мен де ұстақ қалдым. Мен не болып деп. Сөйтсем, ол күсі айтып, керіше, Дария деген танисым ба дейді маған. Кім дегенді? Дария? Танисым ба дейді. Сөйті? Сен екеуің жүк болыпсыңдар ғой дейді, сол 25-теріне. Сонге, кәріше, ол қыз туралын білем, кәріше, туда-суда ол екшірет тұрмыста болған екен, біреуден ақталу үшін саған кеген екен, өзін періште көрсетті үшін кеген екен дейтін маған. Мен сен бен. Сондай ма? Содан кейін мен айттым, сен кімсің дейді мен, көрмеген екен. Сен білмек қой, өзі біледі оның деді, кім екен. Кәріше, ескертем, абайлап жүр деді маған. Сөнкен мен жұп болқ болғаны кем, мен бастарды қым кемейді ой, өзім басында бастағаны кем, өзім үйдегілерді шамал кейбіреулері онша қосылуды қаламады. Бірақ та кейіндірек енді көр, өзің амалың жасап көр деді маған. Менде жүрек қалауым, менде біріншінде жүрегім селкеті қалды кегенде қуанып, шынай кеген екен деп. Сөнкен өзінен сұра әзілдеп, болсын бұлай сұрадым. Сөнкен бұл күсі ашылап, әнерді орып, бейтіп жолқым көтті. Менде түсінбей қалдым. Кешір, қой-қой деп, кешірім сұрадым. Мен бір рет емес, екі рет емес, мен қой, анау-мынау деп ашылам шықты. Қой, сабыр етсінен дедім. Одан кейін, білмеймін, кейіндірек кешірім сұрадым. Өзі енді білетін мен, оған жаман ойым ешін алған жоқпын. Бірақ та со баланың күдігімді сейілтейін деп сұрағаным рас. Әзілдеп болсын сөй көзде. Бірақ бұл күсі дұрыс түсінбей қалды. Дария, қандай күсіді көлесі ол? Ол қандай күсі екен білмеймін. Бірақ шынында екшірет тұрмыста болады? Жоқ, екшірет емес. Мен саған Нұржан ол жағын айттым ғой. Бірінші кездесуде. Маған екшірет болған қарым-қарымнасты болып тұрамыз деп айтты. Сонген менде намыс бар, менде де жерде жатқан жоқпын мен. Дұрыс, дұрыс. Алаштың ұлпағым. Нұржан, бірінші кездесу болған күні айттым ғой мен саған ол туралы? Жоқ, сен айтқанда сен бір баласы бар, одан кейін тағы біреуімен қарым-қатынаста болып тұрған екесің. Сонымен мен де просто саған айттым, әзілдеп болсын енді, түсінер енді деп. Сөйтсен ашыланғаны кейін мен түсінбей қалдым. Жоқ, соны бәрі, неге соны айтпадың сіз маған? Мен саған бірінші кездесі... Жай, бастап көлі атқан едім, енді өзің ашыланғаны кейін қоя салдым. Бірінші кездесі де мен айттым, мен екі рет тұрмыста болдым саған деп айттым. Мен ғывырю, алтай тұрдым ол кісімен. Ол кісіні бір кішкентай баласы болды, сол баламен бірге бәріміз тұрдық. Сосын біз жараспағасын кетіп қалдым деп. Соны мен саған айтым. Ол екі шүрет. Үшінші кім екен онда? Мен қайдан білем. Ол кісі айтты. Енді қайсы кен, ефеді көрбі тұр, үшінші қабарласын онда. Жоқ, маған айтты да қарым-қатынасында болып тұрамыз деді. Сонген менде, мен босқа жатқан жоқпын ғой, ішін нерді босқа отқан жоқпын ғой. Просто менде де күдік туды, сон кейін сұрадым сені. Енді сен оны маған неге айтпаң соны бәрін? Сол кезде саған жай бастап көретірім, шынына оймен келдің ма деп бейтіп. Сен айқала банерді, ұстол бақыр банерді, мен өзім ялып көттім. Дастархан күлмек қой берді, да? Мен шынай саған сөз саған кейін даканса барам мен. Білетін, мысалы, өшірді мен өзім бірге екі жыл бойы оқып келген өзімнің құрпаластарым бар, кеп отыр Аружан. Мысалы, содан сұраса болады мен қандай адам екен, қалай әзілдеп отыратын көрермендерің арасында, да? Сұрасаңыз да болады қандай адам екен. Отырма көрермендерің арасында? Кім деген? Аружан. Аружан бар ма? Аружан? Сәлеметсіз? Нұржанның досысы ба сіз?
Нұржан туралы микрофонды алсақ, Кенжебек. Нұржан өмірде қандай екен? Сәлеметсіздер ме? Ага. Я мен Нұржанның, мен бірге оқитын қызбын. Нұржан, өмірде де осындай? Осы сарказм мен андасында түсініксіз әзілдер айтып қалады кейде. Ага. Бірақ өзі соңынан кешірім сұрап не істеп жүреді, ренжіп қалатын кезімізде болады. Түсінікті. Бірақ көп қалжыңы бар дейсіз ғой. Иә. Айдос. Мына жерде мынау нені әу бастан мына біздің жеңешеміз келгеннен бастап түсінбей жатырмын, келін ба? Енді біз жалпы Нұржан білесіз ғой, алдында да айттық, біз ойнаймыз, әзілдейміз. Мына бір әңгімеңіз ұнап отқан жоқ, болмайтын бір сізге шынайы келдің ба деген әңгімеге осыншама дүрбелең тудыратындай, бүкіл халықтың алдына алып шығатындай әңгіме емес еді. Ренжімеңіз әрине, кешіріңіз. Сіз 15 жасар болсаңыз түсінер едім. Ал одан кейін тағы да Нұржанның айтып жатқан әңгімесі негізі маған да ол есеме келді. Мына ол есеміз келген екі-үш рет тұрмысқа шыққан екі бала шағаңыз бар деп мысалы келді да маған да. Мен бірақ бұл әңгімені айтқым келмеді, өйткені іртік сағынғым келмеді. Нұржан айтқаннан кейін мен дәл сол сұраққа деген күмәнді ой басым болды. Сондықтан егер сізге мына Нұржан сізге өткенде ғана жіп болайық деп кесілді, үзілді кесілді айтты, және ол өзі де қуанып жүрді. Стилінде басқа да бізбен қарым қатынасты жалпы өмірге деген көзқарасын жайлап өзгерте бастаған кезде сіздің бүгінгі мынау айтқан әңгімеңіз, шынымды айтайын, ренжімеңіз, ұнаған жоқ, ұнамайды да. Дәл Нұржанға байланысты сіз менімен кездессеңіз, тұрып айғайлап кетіп қалсаңыз болады, жарасады. Нұржанның алдында ондай нәрсе істегеніңіз мүлдем ұят, мен сізге айтайын. Кешіріңіз жеңеше. Неге айдыңыз? Нұржанның алдында неге кетпеу керек? Қатты ренжітсе. Айдай ханым, қатты ренжітетін ешнәрсе айтқан жоқ. Сен маған шынайы келдің ба деді. Орнынан атып тұрып мен кетіп қалдым. Жоқ, кім кешіріңіз, айдыңыз. Ол жерде болған жоқсыз ғой, просто иә. Просто ол мен сізге, мен енді ол жерде просто қатты ұсталдыратын, просто ренжіп жылап қойдым, мен шыны керек. Енді мынау әңгімен болып жатыр ғой, екі-үш рет деп айтып жатқаны. Мен екі рет тұрмыста болғанымда ол кісіге айтқанмын да, Нұржан. Бірақ мен айттым, сен эфирге оны шығармай ақ қояйық дедім. Ол бәрі білінеді ғой, жарайды, білінсе онда айтамын, мен оны ешкімнен жасырмаймын. Жоқ, енді соншама шығып кететіндей не болды соншама деймін да. Білесіз ғой, Нұржан, түсінсеңіз болды, сіз түсінеді деп біз үміт артып отырдық қой мына жерде. Бүкіл көрермен сізге қандай тамсанды. Нұржанның көзі басқаша екенін білесің, ерекше екенін. Бірақ ол басқа адамдардан ерекше деген дүние емес. Оның қабылдауы, сөзі қабылдауы, қалжыңдауы, ренжуі барлығы басқаның адамдар сияқты ғой. Жоқ, мен Нұржанға байланысты нәрсе айта алмаймын. Нұржан өте орынды әзілдейді. Кейбір кезде одан бөлек ол әзіл егер сәтсіз болса, одан кешірім де сұрайды бұл Нұржан. Барлығын түсінеді. Мына кісінің орнынан тұрып кетіп қалған енді басынғандық қой былайша айтқан кезде. Осы жерде Нұржан кешірім сұрамай отырсың ғой. Сұрады бұл, сұраған. Екі рет емес, үш рет сұраған. Сұрадым, бірақ та менде шынайы айта кеткенде менде бірдестен уже көрмей қалғанда маған да біртүрлі болды қоғаммен араласуда. Уже көбісіне мысалы жандос та айта кетті ғой алдында, кейбір сөздері дұрыс қой жандостың да, қолдаймын. Көпшіліктен анандай не дейді, өзіңе мейірімділігін қалайды екенсің да, кейіндірек мен бұл нәрселерді ұмытайын дедім да, өмірге өзім шықтым, үйдегілерді қолдау берді, өзім сыныптастарымды қолдау берді, ағайын, тос, ауылдағылар. Даже дегенмен варатаға, есік алға шығуға ұялатын көрмей қалған кезде. Мен де өзімді сол қасиеттерді жеңуге тырыстым. Беріліп кеткім келмеді, көз көрмейді, анау мынау мүсіркелеп қарауды. Мен де әзілдеп болсын, көңіліме көп нәрсені алмай, шынайы келген екен, шынайы бастайын дедім. Бұған күмәнім несіне айтқандарына ешқашан күдік туғызған жоқпын. Шынайы әлі де ойым бар, шынайы жақсылық болып кетсе деп ойлаймын. Бірақ та ренжи бермесе сол жағы. Мен де ренжіп жатқан жоқпын көп нәрсеге. Мен де қайтемін, түсіну керекпін мен де. Ол да шамалы түсінсе деген. Кенжебек,
Былай ба негізі, бұл кісіде психологиялық тұрғыдан алғанда бұл шит қой жаңағы қорғаныс әзілдеп жаңағы өзін бір ерекшелік көрсетсе оны айтып кеттім ғой. Бірақ мына жерде үміткерді тыңдау керек сияқты. Көп нәрсені ашып айтпай отырсыз ғой. Негізі айтқан алғанда иә, былай. Негізі айтасыз. Ішіңізде қалмасын. Айтыңыз мына жерде. Мына жерде жаман адам болып қаласыз. Ішіңізде не бар, соның бәрін ашып айтыңыз. Мына жерде сізде жаман көріп қалмасын. Нұржан иә иә деп, Нұржан да біз сияқты, Нұржан ағамыз да біз сияқты адам, ол ештеңе ренжуге, ештеңе неге қақы жоқ деп ойлаймын, себебі бұл кісіде түсінуге болады, келіп отыр. Мысалы иә, ешқандай неге қарамай шешім қабылдап отыр, қайда келіп отырған біліп отыр, бұл кісінің бір енді арам ойы бар, хайп жасайды деген мен, менде ондай жоқ. Енді ондай рахмет сізге, басымды ием, сол үшін көп адам жасамаған ерлікті жасап отырсыз. Сондықтан мына жерде ашып айтыңызшы, ішіңізде қалып кетпесін, жаманат болып қалатын ертең сіз, біз емес. Сондықтан мен сізге айтып отырмын, ашып айтыңыз, Нұржан не істеді, не айтты өтір нүктесіне дейін. Уайымдамаңыз, қателігім болса иә, Дария қазір ашып айтар. Бірақ бізге хабарласып тұрған бір көрерменіміз бар екен, соны алдымен тыңдап алайық. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Иә, сіз тікелей эфирдесіз. Иә, мен Дарияға сұрақ қояйын деп едім. Бүгін Дария ренжіп жатыр ғой Нұржанға. Сіздікі шынайы емес деп. Бірақ Дарияның жазған бір сөзі бар еді, бұл шоу деп. Шоу? Дарияға таңғалып отырғаным, шынын неге айтпай отырғаным. Екінші рет тұрмыста болғаным. Баласы, мен қызым мамамда деді, бірақ баласы басқа жерде, бірінші күйеуінің жерінесінде, тетясында, мамасы қызында, бірінесінде мамасында қызы. Қалай шынайы болғасын, шынайы айту керек қой. Біз саған бақыт тілектім. Сіз кім болып келесіз? Ренжімей келіп Дария, бірақ именно сен Нұржанға барып тұрғасын, ішіміз қан жылып отыр саған ренжіп. Кім екен хабарласып тұрған? Кім екен дейді, сіз кім боласыз? Мен вообще бірінші күйеуімнің құдашасы боламын, ол біледі кім екенімді. Мен Дарияның өзіне жаздым, хабарласамын дедім. Бірінші күйеуінің құдашасы кімнің аты кім екен? Атыңызды айтсаңыз. Алтын, алтын, ол біледі өзі. Алтын? Мен хабарласамын деп жаздым ғой. Алтын, сәлем. Қалың қалай? Сәлем. Дария, саған сол бір сұрақ болып тұр. Мен кімге барсаң да мен саған алмай жүрген өшім емес. Саған ешқандай бақыт тілеймін. Әрбір әйел бақытты болуға лайықты. Ажырасқанда бақытсыз болады деген емес. Енді сен алтын, кешірші жаным, сол алтын, сен көзің жетті ғой шынайы екен, иә? Бағдарламаң. Көзің жетті ма? Алтын? Көзім жетті ғой, иә, шынайы екен. Жоқ, кешіріңіз, алтын деген бұл кісі сол бірінші күйеуімнің құдашасы болады. Ол кісі мені таниды, хабарласып тұрамыз, WhatsApp-пен сөйлесіп тұрамыз. Шоу басталғалы жазады да, мен просто мына жерде қол қойылған, білесіз ғой, мен көп нәрсені айтуға болмайды нәрсені. Сол үшін мен бұған кішінай келдім ба, бір нешелер айтты да. Сосын мен бұл, мен екі ақ, мен даже могу показать это сообщение, көрсете аламын да, шоу деп жаздым шыны керек, иә. Сосын мінекей менің қазір билетім бар қолымда, ертең Петропавлға, иә, Петропавлға жүремін, қолымда екі қағазым бар, 42-ші мектептен балаларымды қабылдайды деген екі қағазым бар. Жоқ, сен бірақ мені мазалаған, сен нені мазалаған? Айту керек еді, бірінші күйеуіммен араласамын. Қазір әзірше балам сол бірінші күйеуімнің тетясында, мамам қызында деп. Бірақ именно сен Нұржанға келіп тұрғаныңа мен соған ренжіп тұрмын. Басқа жігітке келсең мен шықпас едім. Бірақ сен айтасың, алды күні ма, пятница күні ма, қашан кетеді? Четверг па, қашан, мен ұмытып тұрмын міне, қашан екенін. Нұржан, сен дейді шынайы емес деп Нұржанға ренжіп отырсың. Бірақ сенің келгенің өзі шынайы ма? Мен соны білгім келіп тұр. Шынайы. Мен алтын, сен алтын, мен сені білемін ғой, сен біз бірге араласамыз да сипор, иә? Сен көзің жетіп тұр ғой сен, иә? Сен көзің жетті ма? Алтын? Көзім жетті, бірақ сенің сол Нұржанның тез жүк болып кеткеніне білмеймін. Нұржан асығып жатқан сияқты. Асығып сен жазғаныңа қарағанда, сен шоу деп жаздың, маған ғана емес, тағы басқа кісілерге де жаздың. Кімге жаздың? Сіз жоққа мінеп тұрып алдым ғой, хабарластым. Жаным сол, ой, жаным сол. Мен потому что білемін ғой, қалауымды неше рет көріп жүрмін. Бұл шынайы ма, шынайы емес пе, бағдарлама, мен білемін да, бұл бағдарлама шынайы екен. Сен шоуға байланысты айтып кетесің. Енді сен актриса болғасын, сізді эфирге алуға рұқсат берген еді. Мен оғанды айтпайсың. Аха. Жоқ, Айдай ханым бір рет айтасың.
Қазір Дария ханымнан сұрап алайықшы. Сұрап алайық. Шынайы бағдарлама, әрине шынайымыз. Пікіріңізге рахмет. Мен бірақ Дария ханым бір нәрсе сұрап алайын. Біздің үміткерлерге келген кезде біз қол қойдырамыз. Иә. Ол қол қойдыру мен эфирге шығуға қарсы емеспін деген құжат. Дұрыс қой. Бірдеңе айтпауым керек деген құжат жоқ. Сіз бұл бағдарламаға шоу немесе анау мынау деп өтірік жаба салып болмайды негізі. Бізде барлық шынайы. Шынымды айтып, қай жерде өтірігім, алтын, қай жерде өтірігім? Қай жерде өтірігім дейді? Өтірігімді айтшы, қай жерде? Нұржанның сұрағым кетті, Нұржан сұрағым айтты ма, екінші рет тұрмыста болғанын? Екінші рет некесіз тұрдым деп, тағы біреу бар екен қарым қатынастамыз деді, о бір бала. Кім екен сон? Тауып берсіз кім екен? Сүрімай айтып кетті да маған қарым қатынаста болып тұрамыз біз. Мен айтып тұратын қайда хабарласын маған. Жаман ғып айтты да енді, адам болды ма қарым қатынаста болып тұрамыз деп айтты да маған. Басқаша ғып айтты да, ұятсыздау тірлікпен біз тұрамыз деп. Алтын ханым, сіз білмейсіз бе? Нұржанда мазалаған бір сұрақ. Үшінші ер адам болды ма дейді. Екінші тұрмысқа болғанын айтты, негізі айтқан. Екінші тұрмыста болғанын айтқан екен. Бірақ Нұржан үшінші тағы да бір адам бар деп айтты. Алтын жаны тұсталды ма? Мен айта кетсем, мен Дария, мен шоу үшін келген жоқпын берген. Мен атақ, байлық маған қызықты емес. Маған керек жоқ ақшаның. Әшін қағаз сияқты маған. Алтында керек емес маған, әшін тас сияқты. Маған береді, маған қызықты емес. Шүкір Аллаға, таяғым бар, өзім, көзім бар жүрген. Мен біреуге бүйтіп, нәрге өзімді көрсету үшін келген жоқпын. Көрсететін болсам, мен бір шелек бензин алып, шашып, жағып, өзім атағымда шығара салатын. Мен ол үшін келген жоқпын, шынайы келдім мен. Сен шынайы келген екен, мен жүрегім тулағаннан кейін, мен өзім шын жүректен келген екен, қуанып, саған сөз салдым. Ерегі жүрген жоқпын мен, әрде шоу құрып жүрген адамдар бар шығар мүмкін. Дәл мен емес па? Қатас па? Айдос. Шоу дегенге байланысты айтып кетейік, көпшілік түсінбей қалады. Шоу емес, жоба да мысал, Бауыржан шоу дейді мысалы, көп мысалда, бір нәрсе реалити шоу дейді. Мысал, телеарна болғанда, бұл да сахна, мысал, сахна болды. Ал шынай нәрсе болды, мысал, біз сахнада мысал, не нәрсе көріп, шынай әнді көріп, шынай дауысты көріп, сол сияқты бұл жерде шынай өмірді, шынай түрде, шынай адамдар халыққа жеткізеді. Сондықтан шоу деген нәрсені өтірік, жалған деген нәрсеге аксиомаға сидыруға, анықтамаға сидыруға болмайды. Мен де айтам, шоу деймін, бірақ бұл шынайы нәрсе, бірақ біз ненің ішіндеміз? Жобаның, проектінің ішіндеміз. Сондықтан да құрметті көрермендер, шоу деген нәрсе анықтамасын біліп алыңыздар. Ол жалған деген нәрсе емес ол. Ол кез келген нәрсе үшін. Бауыржан шоу дейді мысалы. Бауыржан өтірік деген сөз ба не? Ол жерде кәдімгі әзіл қалжың қойылады. Сол сияқты бұл жерде шынайы махаббатын іздеп келген адамдар бар. Дәл соның біреуі Нұржан. Дұрыс па? Нұржан, рахмет саған. Айдос, сіздерге кетейін ендеше. Біздің бағдарлама «Қалауым сен» реалити шоу деп аталады негізі. Реалити деген атында тұр. Реалити ол шынайылық. Ал шоу деген ағылшын тілінде аударған кезде көрсету деген мағына білдіреді. Ол қағида бір енді өтірік емес. Ол бір жалған дүниенің көрсету емес. Ол реалити шоу. Шындықты көрсету деген сөз. Сондықтан мағынасын шатастырмаңыздар. Айза. Рахмет, Дария, қош келдіңіз. Мен айтқым келіп тұр, сізге жына айтыңыз ғой, шоу деп жаздым, жайғана деп та. Негізінде бүкіл халықтың алдына шыққан кезде сіз білу керексіз жауапкершілік өте үлкен екен, және де әрбір жазған үтірге, точкаға, әрбір әріпке, әрбір сөзің жауап беру білу керексіз де. Сіздің бір ғана айтқан сөзіңіз шоу дегенге, мінекті отырған қатысушының барлығына қазір пікірлетті, сен актер екенсіңдер ғой, өтірік екен ғой дегенде, біз керек емес, потому что біз барлығымыз шынайы махаббат іздеп отырған адамдармыз негізінде. Сіздің бір ғана шыққаныңыз үшін мы не хотим мынақта позорымыз шығып отыруға. Тыңдағаныңызшы. Және де жалпы түсіндіңіз ғой да, болашақта келесізде жазған әрбір сөзіңе қадағалап жауапкершілік алсаңыз, мойныңызға рахмет. Түсінікті. Зарина. Микрофон берші,
Қаз бір минут, бір минут. Құрметті көрермен, бізге Дарияның жақын танысы хабарласқан екен, бірақ жарнамада екен қосыламыз. Бізден бірге болыңыздар. Бізде байланыста көрерменіміз бар. Дарияға байланыста айтарым бар дейді. Сөйлесіп көрейік. Сәлеметсіз бе? Алло, я саламатсыз. Я саламатсыз. Тікелей эфирдесіз, я. Менің есімім Жалғас болады. Мен Дарияның жақын Саида деген құрбысының жігіті боламын. Осы пікірге хабарлап істемедім, жаңағы алтын деген құдашасы енді пікір айтты ғой, сол пікірге өзім қосарым бағы. Дарияның негізі өте жақсы танимын мен. Жақсы араласып тұрамыз. Өзім де осы бағдарламаға басында сеніспеушілік білдіргенмін. Осы бағдарламаға ол не бәрі өтірік па, өтірік емес па. Дарияны көріп қалғаннан кейін жаңағы құрбыма айттым, Дарияны звондашы, сөйлесейік, хабарласайық, қалай екен білейік деп. Сосын звондасып кетіп енді адамның өзі реакциясы болады ғой, ол да ашуланып, қайтадан сендер де соған не звондасыңдар ма деп басқа адамдар сияқты әңгіме айтып, сосын жоқ расын білейін деп едік деп айттым сөздің ашығын, қалай екен Нұржанға не мақсат деп. Үйге шақырып алып сол күні сол эфирден кейін үйге шақырып алып әңгімелескенбіз өзіміз Дариямен. Сонда Дария енді жылап ішін ақтарып кәдімгідей қиналып расын айтқан, осы Нұржанға шын ниетпен келдім, бәрі немене бүкіл қазақстан жабылып жан жақтан айтып жатыр, мен бақытты болуға лайық емеспін ба, ол бақытты болуға лайық емес па деп ішкілерін айтқан сол кезде. И сол кезде мен айттым, маған ештеңе қатысы жоқ, бірақ шынымен соны білейін деп едім деп. Енді жаңағы алтын жайында айтатын болсам, просто мынандай жағдай болып отыр да, Дарияға бәрі жан жақтан жабылып, өмірде кім қайыз мінсіз адам жоқ қой, қанша бәрі қатерлі жағдай айтқан, қанша 10 рет пайда болса да, 20 рет пайда болса да, оның өткен өмірі ғой, қазіргі заман, қазіргі уақытта ол нақты Нұржанға шын ниетімен келіп жатыр. Оның өзі айтқан сөзі 12 мүшесі бүтін көзі көретін, құлағы еститін сау жігіттер жігіт бола алмайды, бірақ Нұржанда мен өзіме тартымды қасиет көріп жатырмын, өзіме ұнайды, мінезі ұнайды, өзі сондай мықты жігіт. Маған неге оған бармасқа деп жаңағы енді шетелдіктер айтып отыр ғой, өмірде енді ұстау адамның өзі шатақ дейді ғой, Нұржанға да қазір енді айтатын көп, кішкене ойларың көрініп жатыр. Нұржанға да айтасың, Нұржан өзің енді жігітше жігіт болсайшы, оны қайтейін деп едім, анау айтып жатыр, мынау нетіп жатыр, анау қолдап ұстады, енді саған келсе өйтіп сен сезінсең нақты саған деген ішкі несі тартымы болса, сен оны ұстады, айт болды, ешкімге сөз айтқызбаймын, сені қорғаймын, әрқашан да сенің тірегің боламын. Оған қыз бала, оған басқа ештеңе керек жоқ, бірақ мен саған расын айтайын, Дария ол көпке баратынсын, ерсе шын сүйетін болса ол ештеңе есе қайтпайтынсын. Ал жаңағы құдашасына кім алтынды айтатын, оған Дарияға эфирден кейін жаңағы баласына, Дарияның баласына звондастырып, сені мамам неге барды, қалалымға барды, анау мынау кішкентай нәресте, мама сен қалалымға бардың ба, ол немене шоу деп, ол шоу айтқан себебі терезеге адамдардың арасында рет түсіп оправдаться, жаңағы баласының алдында е ол шоу ғой, шоу деп жүре берсін, олар солай ойлай берсін, бірақ ол расындағы ниеті, расындағы ниеті ол шын сезіммен барды, көпті көтертіп, көпті жаңылтқанды, енді осы жігітті бақытты қыламын, осы жігіттің қасында боламын деп нақты шын ниетімен барған. Сол күні енді 5 сағат отырып жылап сырын айтып ақталған, мен айттым болды, сонда бүкіл адамдардың ішінен жалғыз сендер ғана осылай нетті. Мен де қолдаймын, мен оған ешқандай қарсы ойым жоқ, ол әр адамның батылдығы жете бермейді, осылай өзіні қолға алып осындай шешімге келіп болам мен барам бірге деп неше түрлі жүр ғой, там еркектер қыздар да жүріп көп сөйлеп сөйлеп нақты іске келген кезде там ісін бітіре алмайды, там не айтқан сөзіне жауап бере алмайды. И ана жерде кейбір қатты қыздар бар, аттарын айтпай ақ қояйын, там осы жерде оңай отырып алып кісі легко тонуть тонущий, легко топить тонущий корабль, по сути есть кто тонет, его легко дальше топить, а вытащить с этого корабля, спасти людей, это не каждому дано, не каждый это может. Рахмет. И сидеть, это, рахмет, это,
кішкене қолдан көтеріп тұрыстарына нұржан сенді жігіт бол, ешқандай сөзге, ешқандай неге мәнәндерге өзім еркекше сендетін болсам, ол сенің жұбың екен, сол жұбына сөз келтірме, сөз келтірме, мына жерде ашықта. Үлкен рахмет сізге, Жалғас. Пікіріңіз орынды, хабарласып тұрыңыз. Рахмет. Ал Нұржан, орныңа отырсаң болады. Нұржан, айтасың? Мен айтарым, мен ешқашан мен күдіктенген жоқпын ешқашан кімнен. Просто шынайы бастағаннан кейін шынайы аяқтағым келеді. Мағанда үйдегі әжелерім осы 90-ның 26-сына алып келсеңші, босқа жүре бересің ба? Неге халықтың алдында ұят болды деп маған айтады? Мен де шынайы сұрағаным рас. Бұл мен жолығу қиын бұл кісімен. Мен оны көңіліме алып атқан жоқпын. Шын ұнаттым, шын қаладым. Сезім бар дейді ғой ұшқын сезімі. Сезімімді шынай білдірдім. Оны мысалы біретте өркен келді маған айтады. Не істедің өреке дейді маған. Мен айттым, сен істемегенде мен істедім. Шын сүйдім, ұнаттым, ұнатқанымды қаладым. До конца барамын. А так мен простой емеспін. Нұржан, жеке шығып, оңаша сөйлесуге сіздерге уақыт беремін. Оңаша сөйлесіп, тілдессек. Дария, шығарып салайық сендерді. Сөйлесіп алдыңдар, ия? Нұржан мен Дария, екеуінің арасындағы мәселелер оңды шешім табады деп үміттенемін. Бағдарламаны жалғастырайық.